assalomu алейкум құрметті студенттер бүгінгі лекциямызда қарақалпақ әдебиyoti классикlер шығармалары тілінің морфологиялық құрылысы атлық келбетлік сөз шағаптары бойынша мағлuматтарды беріп бастаймыз атлық келбетлік салдық алмасық Демек атлықтың сан категориясында тикарнан хазіргі қарақалпақ тіліндегідей ларлер формалары бар соныменен бірге бұл афистің классиктердегі өзгешелігі ләр формасын қолдану шөлләрдегжеан рахивлерге салған қайғы ғамдуман ұсаған соған сондай ақ айрым жағдайларда бұл қосымда көбіліктен басқа айрықша белгілі бір түсінікті ямаса сол түсінікке болған субъективті қатынасты білдіру үшін жұмсалады мәселен құмырсқа дек қыпша -қыпша әсел қатқан сүжік шүжік тілдерін бұл жерде көпікті тілдер батырған жоқ субъектив қатынасты аңаты атырғандығын көруге болады демек сан категориясында сол ларлердің әрқилы стильді қалатылары бар сондай ақ ескі түркі тіліндегі анен ат ет формалары айрым сөздердің құрамында сақтанып қалғандығын көреміз мәселен ат сөзінде ат сөзінде ұғлан сөзінде яран сөзінде ерен сөздерінде бұл сөздердің құрамында ат ет аң, ен формалары ескі түрки дәуірінде көплікт аңататын формалар болған бірақ қазіргі уақытта бұлар өз алдына көптік мәніні білдірмейді айырым сөздердің құрамында ғана сақтанып қалу алатылары бар сондай ақ бердақтың шежіре поэмасында ан формасының қолдану алаты бар араб тіліндеі жұптық таңататын расулуллах рамнкәкәусан барған екен деген сондай ақ араб тіліндегі иат ат формаларында қо, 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 қолданғандығын көреміз нәзакат бабында қаматің шәмшат нәзакат дегендегі ат форматы араб тілінде көплікті білдіретін форма болып табылады тартыма фикслерінен бірлік санда м м м мм формалары екінші бетте ың ң оңң формалары үшінші бетте ыі с с формалары оы формалары көплікте мыз міз сс лалері формаларын қолдану алатыары бар слайдларда олардың қолдануларының мысалдар берілген классик шайяларымыздан сеплік категорияларынан иелік сеплігінің мыңның дыңдың тыңтың қосымталары жұмсалған олардың енді өзгешелік белгілері ныңның қосымтасы басқа қосымталарына қарағанда өнімді қолданғандығын көруге болады яғни әзіргі қарақалпақ әдеби тілінде дауыссызға тамамданғандарға тың тың варианттар қолданатын болса бұл жерде оған қаралмағанда ныңның формасы өнімне жұмсалған мәселен ол қоңыратның туғаны екен қоңыраттың емес қоңыратның ол сандықтың ағызын ашты ол досының күнәсын кешіріп ұсаған мысалдарда ныңның формалары көбірек қолданғандығын көреміз барыс сеплігінің ға ге қа ке қа ке формалары өніме жұмсалған слайдларда олар туралы мысалдар берілген енді өзгешелік белгілерінің бірі барыс сеплігінің а е ә формалары өніме жұмсалған бұл қазіргі әдеби тіліміз үшін тән емес сөз жайлар елден елі, сөздер шығар ділден ділә елі, ділә мысалдарында ә формаларын қолдану алатынарын көруімізге болады енді ескі түркі тілінде барыс қары кері, қарыкері раре формалары болғандығын мен алдыңғы лекцияларда сіздерге айтып едім Әне сол грамматикалық формалар айырым сөздердің құрамында сақланып қалынған ілгері сөзінде жоғары сөзінде соңра үшінде ыра формаларының сақланып қалып сол ескі түркі тілінен келеатрған алады бердақтың шежіре поэмасында ур формасының қолдану алаты бар мәселен сахра халқы көшіп кезмек кәнтлі ерур уотан үзмек ерур кәнтлі жерге қалалы жерге отан мәкән баспақ дегенде, жерге дегенде бар септі әзіргі ге формасының орнында бұл жерде ұр формасының қолдану алатынын көруімізге болады табс септігінің д д т т н н формаларының қолдану шығыс септігінің хазіргі қарақалпақ тіліндегі дан ден тантен наннен қосымшаларымен бірге қазіргі тілімізде жұмсалмайтұғын дән тән дындын тын дын формаларының жұмсалу алаттары бар слайдларда мысалдар берілген оларға орын септігінің да де та те формасы ол арқаседен бері келеатырп еді міне сол төрт форма сақланған соныменен бірге айрым мысалдарда дә тә формаларында қолдану қалатытарын көруімізге болады ескі түркі тілінде құралам шеріклік септігінің айрым формантлары сақланып қалынған рәуіш сөздердің құрамында һәм көмекші сөздер мәнісіне өткендігін көреміз мәселен классиктерде я шу күн я таңла кәруаның көер таңла дегенде ла форманты бүгін келсе таңла елләнеерла форманты құда бірлән араз айтышып дегенді бірлән көмек тіркеу үшін де лән формасының қолдануаларн соған көрсетсек болады мысал ретінде келбетліктерде текарынан ә, әзіргі тілімізге сәйкес келеді енді бұл жердегі өзгешелік араб фарыс тілдерінен өзлестірілген келбетліктердің қолдану халаттары болып табылады салдықларда тикарынан санақ салдықтар 14 төрт Majerde bir bir son iki yedi dokuz sekiz on sekiz demek ayrım sağlıklardan kuramında geminatya kuluşu şurası da yani dağlısların koşarlanı iki sekiz dokuz elli sağlıklardan kuramında kurum koşma sağlıklardan kullanı balıkları varım. парыс тілінен келіп кірген өзгешелігі енді ду екі дегенді білдіретін санның қолдану қалаты бар ду жаһан екі жаһан екі дүниясі деген қатарлық салдықтарды жасауда анш менен бірге ланшленш формалары бар екіенші біздерге ұсаған мысалда жинақлау салдықлар ау еу формалары арқылы жасалғандығын көреміз топлау салдықтарының да қолдану алатлары бар лале формалары арқала шамалық салдықтар лаған деген формалар арқала бір қайық жүзліген салдан жақсырақ екі сандық санның жұпласып келуінің де шамалық салдықтардың қолдану жасалу алат... салдық бар оны он бесімде кездім қыс күнімде жаз етіп селлерге бес ауыз айтып бермей соған мысалдарда қолданып жатырыпты бөлшек салдықтар сирек қолданған төрттің біріне диқан тұрар тең бөлдеді айдос баба шабан мініп шаңда қалма екі беріп бірін алма соған мысалдарда қолдану алатыар бар сондай ақ есаплық сөздер яғни нумератив сөздердің қолданып алатыары бар бір қасыққан бір арқа салы екі мың түп қаратал бір елі мұз сүт пісірім уақыт соған мысалдарда қолдану ғалаттарын көруімізге болады алмасықтардан алмасығы алмасығыларның қолдану ғалатлары да айтарлықтай өзгешелік жоқ сілтеу алмасықтарында енді кітап етілге тән болған шұл шо сілтеу алмасықтарының қолдану ғалаттары жиірек екендігін көреміз ошбу сілтеу алмасығының жұмсалу қалаты бар өздік алмасығында дерлік өзгешелік жоқ шәмлеу алмасықтарының ара-фарс тілдерінен келіп кірген гүл жүмлә тамам әхлі ұсаған формаларының қатынасуары бар сорау қатынасы алмасықтарына кім сорау қатынасы алмасығы не нешөк қай қайда қайсы кәне қашан қаерде саған алмас белгілеу алмасылар, әр сөз арқалы арқа жасалған әзір қарақалпақ тілінде де сондай оның қоспа түрі әркім әрқайсы түрінде да белгісіз белгілеу алмасығы әрбір хәр нәрсе белгісіздік арқылы алмасықтары кімі кімісі сөздер арқалы аңлатылып біреу салдықтар арқалы аңлатылғанын көреміз бazы бір сөздер арқалы болымсыздық алмасығы хеш дым хасла sözler arkalı anlatılalım görümüz. Demek morfologiyalı kuruluşu atlık, kelvetlik, almasık, sağlık sözler boyunca kıskaça mağlumatlar uçlardan övrat. Dikkatleriniz için rahmet.